мына тесіктерін қарап отырады да, мына тесіктің өзіне 6 нүкте болады. Осы 6 нүктеден құралады ғой бүкіл әріптердің бәрі. Осының ішінде тек. Сосын өстіп жазамыз, сосын қайтып орнына қоямыз. Жаңа тесіктеріне. Сосын жазған жерімізді тауып аламыз. Ал көрмейтін адамдарға, иә, ол оңайырақ болады шамалы үйренуге. Себебі нөлден бастайды ғой енді. Мынаны ұстаудың өзі былай. Қаламды қолыңыздағы қанша жасыңызда ұстадыңыз? 7 жасымдан бастап. 6 жасымдан бастап. 6 жасымда осындай бір Сәлімжан аға деген кісі бар. Ол кісі ол кезде Брайль жазуды оқуды балаларға үйрететін болды. Мені алып барды мектепке дайындау үшін. Сол кезде бастап мен таныстым 6 жасымдан бастап. 6 жасыңыздан бастап әріп таныдыңыз? Иә. Неше жасыңызда жүргізіп оқып кеттіңіз? Ең бірінші оқыған кітабыңыз қандай болды? 7 жасымда оқып кеттім. Жаңа азбука болды ғой, азбука. Соны оқыдым. Абай жолы романына оқу сізге? Жоқ, мен оны оқыған жоқ, мен оны аудиодискіге тыңдадым. Аудиодиск. Себебі бізде Брайль нұсқада болған жоқ Абай жолы. Әлі де жоқ Брайль нұсқасында. А сіз өзіңіз соның Брайль нұсқасына түсірер ме едіңіз? Иә. Егер де қаласам, егер де сондай мүмкіндік болса, маған берсе түсіремін. Мен жалықпаймын жазудан, оқудан. Мен себебі бұл менің тікелей нәрсем болғасын, мен 4 жыл бойы да осымен шықтым. Мен дипломды да, қызыл дипломмен бітірдім мен. Солай қорқадым. Жаңағы өзімнің проектімді үлкен дәптер қылып жазып алдым. Соны сыртын жаңағы күштілеп, жаңағы есеп берді, қағазбен жабыстырып, жаңағы. Сондай қылдырып берді, сондай қылып қорқадым. Сол жерде тұрып, оқып, жаңағы резко-резко бүйтіп ауыстырып тастап, кейбір жерінде скотч қойып қойып, ұстап қай жерден бастап оқитынымды. Қысқа да нұсқа ғой себебі. Тақырыбыңыз? Тақырыбым не болды менің?